Қазақстанда есірткі таратқандарға берілетін жаза қысқарды. Бірақ бұл қауіп азайды деген сөз емес. Бұл мыңдаған жас темір тордың ар жағынан бірақ шыққан соң қабылданған шешім. Енді сотталғандарға шартты түрде бостандыққа шығу мүмкіндігі бар. Жазаның бір бөлігін жеңіл жазаға ауыстыруға жол ашылды. Әлем елдері есірткімен әртүрлі күресіп жатыр. Бірақ бұл күрес өлім жазасымен аяқталуы да әбден мүмкін. Германияда саудалағандар 15 жылға дейін сотталады. Жасөспірімдерге көбіне шартты жаза беріледі. Алайда пайда табу мақсатымен таратылған болса, жаза күшейтіледі. Сингапурда кешірімге мүмкіндік жоқтың қасы 15 грамм героин және сен өлім жазасына қол қойдың. Тек тасымалдаушы болсаң да. Жолыңыз болып кетсе, өмір бойына түрме мен 24 дүре соғу. Біздің заң қаталдығын жоғалтпады, бірақ енді бұл тек жаза емес. Бұл жаңа бастауға, өзгеруге, түзу жолға қайта тұруға берілген мүмкіндік. Әрине, қателік үшін жауапкершілікті ешкім жоққа шығармайды. Заң барлығына ортақ, бірақ мемлекет жастарға өмірді жаңа парақтан ертерек бастауға мүмкіндік беру керек екенін түсінеді. Ал есірткі өндірісін ұйымдастырушылар мен оны балаларға таратушыларға қатысты заң қатал. Енді олар өмір бойына бас бостандығынан айырылып, мүлкі тәркіленуі мүмкін. Немесе кемінде 15 жылдан 20 жылға дейін сотталады. Есірткі бизнесін ұйымдастырушылар мен олардың жеткізушілерінде ойлануға тағы бір үлкен себеп бар. Бұл қалған өмірін темір тордың ар жағында өткізу қаупі.